Армысыз көрермен, бірінші қарағанды телеарнасында жаңалықтар студияда Жарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Энергетика министрі Алмас Адам Сәтқалиев жылусыз қалған Саран қаласына барып, жергілікті билік өкілдерімен бірге жылумен қамту орталығын аралады. Апаттың себебі анықталды ма? Балалармен бұқаралық спорт саласында қандай мәселелер бар? Неліктен конкимен жүгіру спортшылары мұз айдынынсыз дайындалуға мәжбір? Бұл сұрақтар жастарды қолдау жөндегі кеңестің кезекті отырысында талқыланды. 25-ші әуенді Сарыарқаты халықаралық фестиваль басталды. Бұл шараға кім қатысты, оның маңызы жайлы толығырақ мен Ақкүл Сұлтанқызы айтып берем. Биылғы жылыту маусымында жаңа қазандық Саранды жылытпауы мүмкін. Мұндай болжамды энергетика министрі Алмас Адам Сәтқалиев айтты. Кеше ол шұғыл түрде шаһарға келіп, жергілікті және орталық қазандықтардың сондай-ақ жылу желілері мен әлеуметтік нысандарының жағдайын тексерді. Саран қаласындағы жылу мәселесін шешу үшін энергетика министрі бастаған комиссия құрылды. Оның құрамына энергетикалық қадағалау мен құзырлы органдардың өкілдері кірді. Елордалық қонақ пен облыс әкімі барлық негізгі қазандықтарды аралап, жылу желерін қалпына келтіру жұмыстарын барысымен танысты. Жұмыс бекітілген кестеге сәйкес жүріп жатыр. Жылумен жабдықтаудың резервтік тізбегі қолданылды. Қазір бір топ маман жаңа қазандықтың апаттық режимін қосу себебін анықтауға кіріскен. Силу причин, которые будут определены специальной комиссией. Мұнда бір қатар факторлардың жиынтығы бар. Бірінші автоматика режимі апаттың объективті режимін көрсетіп отыр. Дөңгелек сорғылардың жұмысында проблема бар. Қазандықтың жұмысында ақау бар. Төмен қайнаған қабаттың жұмысына тікелей байланысты проблема бар. Бірақ мәселені анықтайтын комиссия ғана объективті қорытынды жасай алады. Қазір мұның бәрі қалпына келтіріліп жатыр. Жөндеу бригадалары жұмыс істейді. Біз түпкілікті қорытынды жасаймыз, бірақ соған қарамастан іске қосу баптау жұмыстары жалғасады. Станция жұмыс істейді. Олар тек бірінші ғана емес, екінші жылыту қазандығында іске қосуды жоспарлап отыр. Ал шаһарда тұрғын үйлерді ескі жергілікті қазандықтарға қосу жалғасуда. Абай, Қарағанды, Теміртаудан келген бригада тәулік бойы жұмыс істеп жатыр дейді жергілікті билік. Айта кетсек, Саран қаласында жаңа қазандықтың құрылысы 10 жылға созылды. Оның сметалық құны 9 миллиард теңгені құрады. Жылыту қазандықтарына арнай бардық. Бөлшектелген жылыту қазандықтар болды. Қазір олар жұмысын қалпына келтіріп жатыр. Әзірге температура режимі оларға жұмыс істеуге мүмкіндік беріп отыр. Бір жерде 2, басқа жерде 3 жылыту қазандығы, тағы бір жерде 5 жылыту қазандығы жұмыс істеп тұр. Қазір бұл қазандықтар орнатылып жатыр. Қосымша жаңа жылыту қазандықтарына тапсырыс берілді. Яғни суық түскенге дейін әкімдіктің жұмыс жоспарына сәйкес осы қосымша қазандықтар орнатылады. Еске сала кетсек, демалыс күндері жаңа орталық істен шығып, Саран қаласы жылусыз қалған еді. Жергілікті билік үйлерге ескі қазандықтар арқылы жылу жіберуге мәжбүр болды. Ал премьер-министр Олжас Бектенов бұл жағдайдың орын алуына жол берген адамдар жазаланатынын айтты. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биылғы жылы жылыту кезеңінде тұрғын үй секторында 26 өрт тіркелген, салдарынан 2 адам зардап шекті. Мамандардың айтуынша, қызыл жалын шыққан үйлердің басым бөлігі жеке секторда орналасқан. Жылыту маусымындағы өрт қауіпсіздігі шаралары туралы брифингте айтылды. Өрттің негізгі себептері пештерді орнату және пайдалану кезінде электр жабдықтары мен монтаждау ережелерін бұзу, талаптарды сақтамау дейді мамандар. Тілсіз жаудың алдын алу мақсатында биыл тамыз айынан бастап 10 мыңнан астам тұрғын үйге тексеру жүргізіліп, 25 мыңға жуық адам қамтылған. Тұрғын үй секторында 285 ақпараттық түсіндіру жұмыстары өткізілген. Өткен жылдардағы жылыту кезеңіндегі өрттерге жүргізілген талдауға сәйкес, тұрғын үй секторындағы өрттердің ең көп саны жеке үйлерде орналады. Екінші орынды азаматтардың аула аумағындағы салынатын құрылыс өрттері алады. Үшінші орын көп қабатты үйлердегі өрттер. Аулаларды аралау барысында оттан сақ бол, сіріңке бір өмірдің бағасы, қауіпсіз пеш және таза түтін мұржасы акциялар өткізілді. Сондай-ақ жыл бастан бері әр апта сайын 10 радиостанциясында өртке қарсы тақырыптарда жазылымдар жарияланып келеді. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары облыс тұрғындарын өрт қауіпсіздігі ережелерін қатаң сақтауға шақырады. Биылғы жылы өрт пен көміртегі тотығымен уланудың алдын алу жұмыстары 2024-2025 жылдардағы жылыту кезеңінде тұрғын үй секторында
өрт профилактикасын жүргізу жоспарына сәйкес жүргізілуде. Жергілікті атқарушы органдардың деректері бойынша халықтың әлеуметтік осал топтарының тұрғын үй тізімдері қалыптастырылған болатын. Есепке 4480 тұрғын үй алынды. Профилактикалық жұмыстармен 11938 адамды қамтумен барлық орындар араланды. Осы үйлерде ағымдағы жылдың маусым айының басынан бастап барлығы 988 өрт хабарлағыш датчигі орнатылды. Оның ішінде 888 көміртегі тотығы датчигі, 100 түтін өрт хабарлағыш датчигі. Бүгінгі таңда есепке алынған 4480 үйдің 3534 үйі датчиктермен жабдықталған. Қалған үйлерде датчиктерді орнату жұмыстары ағымдағы жылыту кезеңінде жүргізілетін болады. Еске салсақ, 11-ші қазанда таңғы сағат 4:30 шамасында Қостанай облысы Жітіқара қаласында жеке үйлердің бірінде өрт тіркелген болатын. Құтқарушылар оқиға орнына келген кезде үй лаулап жатқан. Салдарынан үйдің төбесі құлап, өкінішке қарай 5 бала қаза тапты. Мамандар тағы бір мәрте ата-аналарға балаларды қараусыз қалдырмауға кеңес береді. Және өрт немесе басқа төтенше жағдай кезінде дереу 101 немесе 112 телефондарына хабарласуды сұрайды. Аружан Ерланқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды, телеарнасы. Бүгін Аманат партиясы жанындағы жастарды қолдау жөндегі кеңестің кезекті отырысы өтті. Онда спорттық инфрақұрылым мәселесі сөз етілді. 90-да екі рет жүргізілетін кеңеске қоғам белсенділері мен ата-аналар да қатысты. Бүгін Аманат партиясы жанындағы жастар рухы, жастар қанаты ұйымдастыру мен балалар мен бұқаралық спорттың мәселелері, сондай-ақ едарыны жобасының іске асырылу барысы бойынша кеңес отырысы өтті. Дене шынықтыру және спорт басқармасы мен облыстық білім басқармасы баяндама жасады. Біздің кеңестің негізгі мақсаты осы жастар саясаты мәселелеріндегі проблемаларды талқылау, сонымен қатар сол бойынша заңнамалық ұсынымдар беру болып табылады. Алдағы уақытта бізде осы тақырыптар бойынша республикалық кеңестің отырысы өтеді. Сол жерде әр өңірден жиналған мәселелерді талқылап, заң шығарушы органдарға ұсынымдар берілетін болады. Өңірімізде дене шынықтыру және спорт саласының 1250 орталығы жұмыс істейді. Қазіргі таңда 8 ірі спорттық нысан құрылысы жүргізіліп жатыр. Келер жылға Самұрық-Қазына және Қазақстан халқына қорларымен бірлесіп, ауылдардағы спорт инфрақұрылымды дамыту жоспарда бар, дейді мамандар. В целях пропаганды и развития физкультуры и спорта среди населения у нас ежегодно проводятся спартакиады, турниры, первенства по видам спорта. Дене шынықтыру және спорт саласын насихаттау мақсатында бізде жыл сайын спартакиада, турнир, біріншіліктер өткізіледі. Ағымдағы жылдың басынан бастап бұқаралық спорт түрлерінен 2194 іс-шара ұйымдастырылды. Оған 143 мың адам қатысты. Спорттық 877 шара ауылдық жерлерде жүргізілді. Кеңес отырысында бірнеше жыл шешімін таппай келе жатқан коньки тебу спортының мәселелері талқыланды. Ата-аналар балаларына қолайлы жағдай қарастырылмағанын, тіпті орын тапшылығынан дәлізде жаттығатынын айтып наздарын білдірді. Жас спортшылар киінетін орынның жоқтығынан жиі ауырып қалатын көрінеді. Мұз айдында жаттығатын спорт түрінде негізгі құрал мұз жоқ деп жаттықтырушы ренішін жеткізді. Вопрос у конькобежного спорта. Ледовый дворец Ак-Жултай на сегодняшний день, к сожалению, не удовлетворяет требования конькобежного спорта и нарушены санэпиднормы ввиду отсутствия раздельных раздевалок для мальчиков и девочек. Я зачитаю все это. И вот уже второй сезон мы не имеем качественной зимней подготовки. Екі маусым бойы бізде сапалы қыстық дайындық жоқ. Оған мұз айдынының болмауы себеп болып отыр. Балалардың саны азайып қана қойған жоқ. Болашағынан үлкен үміт күттірген спортшылар ата-аналармен бірге қолайлы жағдай жасалған басқа жақтарға қоныс аударып жатыр. Конькимен жүгіру спорты олимпиадалық спорт түрінде біздің облыста, қаламызда құрып кетудің азақ алдында тұр. Сол себепті жауапты органдардан бізге жағдай жасалуын, мәселенің тез шешілуін сұраймыз. Білім бөлімінің өкілі едарын жобасының қалыпты режимде жұмыс істеп тұрғанын мәлімдеді. Кеңес мүшелерінің айтуынша облыстық кеңесте талқыланған, шешімін таппаған сұрақтар республикалық кеңес отырысында ұсынылады. Айым ғалым қызы Душан Төлеутай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды, телеарнасы.
Хабарымызды жалғастырамыз. Бұл Қарағанды облысы рекордтық дәрежеге жеті 1 миллион 300 мың тонна астық жиналды. Бұл соңғы 11 жылмен салыстырғанда ең жақсы нәтиже. Өнімділіктің жоғары болуына мемлекетті қолдау мен ауыл шаруашылығы техникасын уақытылы дайындау себеп болып отыр. Жоғары сапалы тұқымдарды пайдалану, агротехнологияларды сақтау және отынмен қамтамасыз ету – мол әрі сапалы өнім жинаудың кепілі. Биылғы жылы облысымызда егін ору жұмыстары жоспарға сәйкес табысты жүргізілді. Жалпы мәлімет бойынша 909 мың гектар алқаптан, орташа түсім гектардан 15 центнерден рекордтық көлемдегі астық жиналған. Жергілікті шаруа қожалықтардың жетістіктері туралы ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы мәлімдеді. 24-ші жылы картоп жинауда айтарлықтай табысты болды. Шаруашылық құрылымдарымен 11300 гектар алқаптан түсімі 265 центнерден 299 мың тоннаға жуық өнім алынып, аймақтың ішкі қажеттілігі артық мөлшерде қамтылды. 9 айын қорытынсы бойынша ауыл шаруашылығы жалпы өнім өндірісі нақты көлемі индексі 116.7% құрады. Астық оруда жоғары түсім көрсеткіштеріне облыс бойынша Абай, Бұқар Жырау, Нұра және Асакаров аудандарын шаруашылық құрылымдары қол жеткізсе, картоп түсімінің жоғары көрсеткіші Нұра, Шет және Асакаров аудандары ауыл шаруашылық құрылымдары бойынша шықты. Сондай-ақ, ағымдағы жылы өнімділігі 7 центнер гектар болатын 23,4 мың тонна майлы дақыл жиналды. Жергілікті қоймалар бүгінде бүкіл егінді сақтауға дайын дейді мамандар. Егін ору науқанына 2 мыңнан астам картоп комбайндары, 3,5 мыңнан астам техника қырман жұмыстарына қатысқан. Өз жетістіктері туралы жеке ауыл шаруашылығы басшылары да айтып берді. Мы впервые в истории нашего хозяйства собрали свыше 65 тысяч тонн зерновых. Шаруашылығымыз құрылғалы алғаш рет біз 65 мың тоннадан астам дәнді дақылдар, 1 тонна майлы дақылдар, 27 мың тонна картоп жинадық. Егер шаруашылығымыз тыңайған жерлерді игерген кезден бастап дәнді дақылдармен айналысып келе жатқан болса, картоп өсіруді қолға алғанымызға биыл 9-шы жыл. Бұл біздің барлық білімдері мен дағдыларын осы нәтижелерге қол жеткізуге жұмсаған фермерлеріміздің үлкен еңбегі. Жергілікті фермерлердің айтуынша, биылғы егін жылы ерекше болды. Жауын шашы мен дәнді дақылдардың аурулары егін өсіруге кедергі келтірді. Осыған қарамастан, ауыл тұрғындарының еңбегі мен мемлекеттің көмегі жақсы нәтижеге әкелді. Айым ғалым қызы Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында 7 қазаннан бастап мал ұрлығын алдын алу мақсатында блокпосттар жұмысын бастады. Күзде халық соғым сойып қысқа қамданады. Осыған орай жергілікті мекендерде барымталаудың саны өсуде, дейді тәртіп сақшылары. Аталған жұмыстарға 90-ға жуық полиция қызметкерлері жұмылдырылған. Қарағанды қаласының аумағында 4 блокпост қойылған. Бүгінде республикалық маңызы бар 3 жол және жергілікті маңызы бар 1 тас жолдар жабылды. Өткізіліп отырған жұмысқа ауыл шаруашылық басқармасынан 5 маман жұмылдырылған. Ұрланған мал етін тексеретін 19 мобильді топ құрылған. Бүгінгі қоғамда мал ұрлығы өзекті мәселелерге айналып отыр. Әсіресе мал ұрлығы күздік соғым уақытында көбейіп отыр. Бұл 42 айындағы мал ұрлығы фактілермен расталады. Сонымен қатар қазір Қарағанды қаласы бойынша өзіміз 4 бекет орнатқан болатымыз. Күшейтілген жұмысқа ауыстық. Және де криминалдық полиция бөлімінің қызметкерлері, учаскелік полиция инспекторы қызметкерлері, сонымен қатар патрульдік полиция қызметкерлері бірігіп жұмылдырылып, жаңағыдай күшейтілген жұмыс жасап жатыр. Бүгінде 35 ет тасымалдаушы көлік тексерілді. Оның ішінде ет өнімін ветеринария керекті анықтамасынсыз тасымалдаған үшін 2 құқық бұзушылық анықталған. Блокпосттарда 85 полиция қызметкерлері жұмыс жасауда. Бүгінде 15 ет өнімдерін сатып алу және өткізу орындары пысықталды. Айта кетсек, аталған жұмыстар 20 желтоқсанға дейін жалғасады. Ақгүл Сұлтанқызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Орталық Азияның географиялық атауы Түркістан деп аталмақ. Түркия мемлекеті осылайша бекітіп, 2024-2025 оқу жылынан бастап мектеп бағдарламасының тарих пәнінде оқыта бастайды. Бұл туралы Түркияның білім беру министрі мәлімдеді. Ал оған Қазақстан қалай қарайды? Өзге мемлекеттерше.
Түркия 2024-2025 оқу жылынан бастап мектептердегі тарих оқулығында Орталық Азия атауының орнына Түркістан терминін қолданбақ. Қазіргі Әзербайжан, Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан және Тәжікстан мемлекеттері орналасқан географиялық аймақты Түркия елі енді осылай атау жөн көріпті. Ал тарихшылардың пікірінше 8-10 ғасырларда бұл өңір Түркістан атанған. Сол кезде араб жиһангездерінің еңбектерінде де Еділден Енисейге дейін және Сырдарияның жоғарғы ағысынан Мұзды мұхитқа дейінгі аумақ Түркістан деп жазылған. Ежелгі түрік жұрты 15-ші ғасырға дейін маңайына үстемдік жүргізген ірі мемлекет болды. Негізі географиялық тұрғыдан қазіргі Монғолия мен батыс Қытай бұл бұрынғы Түркістан аймағы еді. Солтүстік Ауғанстан да Түркістан аймағы. Солтүстік Иран да Түркістан аймағы. Бұл тарихи тұтас географиялық аймақ. Ресей Федерациясының құрамындағы Татарстан, Солтүстік Кавказ, Башқұртстан, немесе мынау Ресейдің оңтүстігіндегі түркі тектес республикалар бар ғой. Бұлардың барлығы Түркістан аймағына кіретін мемлекеттер. Ресей империясы Орталық Азияны жаулап алған соң Қазақстанның оңтүстігі мен Тәжікстан, Түркменстан, Қырғызстан елдерінің басын қосып, 1867-1917 жылдар аралығында Түркістан генерал-губернаторлығы болып құрылды. Кейін Түркістанның шығысы Қытайға бағынышты болып, 1951 жылға дейін Шығыс Түркістан атанды. Қытайдағы көтерілісшілер басшысы Оспан Батыр қолға түскен соң Түркістанның шығысы түгел Қытайға қарады. Кезінде Мұстафа Шоқай бастаған қайраткерлер Түркістан мемлекетін Тұрар Рысқұлов та Түркістан коммунистік республикасын құрмақ болды. Бірақ Совет үкіметі оған мүмкін бермеді. Қазірде Қазақстанда ежелгі дәуірдің мұрагері ретінде Түркістан қаласы, Түркістан облысы бар. Дәл қазір Орталық әлемде қабылданып қалған тарихи географиялық ұғымды ол бірден өзгерте алмаймыз. Түркия атады екенде біз өзімізді бірден Орталық Азия атауынан бас тартып, Түркістан өлкесі деп біз қазір атап кетпейміз. Халықтың жаңағы тарихи санасына түсінуіне ұғынуына байланысты. Оны біз сырттан жаңа таңып, ой Түркістан деп аталыңдар деп біз оны атала алмаймыз. Бұл уақыттың еншісіндегі дүние. Совет үкіметінің тұсында Қазақстан және Орта Азия деп қазақ елін бауырлас елден бөліп тастаған. Бұл аймақ 1924 жылдан 1991 жылға дейін Орта Азия болып келсе, 1991 жылдан Орталық Азия болып қайта өзгертілді. Бүгінде Орталық Азия елдері оның ішінде тегі бөлек Тәжікстанда Түркістан атауына қарсы емес. Себебі Тәжікстанда осы түркі жұртына ежелден тарихи тұрғыда сіңіскен ел. Бүгінде Түркі мемлекеттері ұйымы, Түркі академиясы құрылды. Әзірге ғылыми еңбектер зерттеліп, Орталық Азия плюс деген атпен сыртқы алпауыт елдермен геосаяси қарым-қатынас жүргізіліп жатыр. Алайда қазіргі Орта Азия халқы өздерін Түркістан деп атауға дайын емес. Ал нақты қалай аталатыны болашақтың еншісінде дейді тарихшылар. Биыл арқа сазы фольклорлық ансамблі өзінің 20 жылдық мерейтойын атап өтуде. Іс-шара 25-ші халықаралық әуенді сарыарқа фестивалімен тоғысып отыр. Мәдени кештің бірінші күнінде ансамбль халыққа өз әуендерін арнады. Арнайы қонақ ретінде Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Еділ Құсайынов қатысты. Ол сахнада Алтын Орда және балалар сазы туындыларын қарағандылық көрермендерге паш етті. 15-ші қазан күні шаһарымызда 25-ші әуенді сарыарқа атты фестиваль басталды. Аталған іс-шара 1998 жылдан бастап өткізіліп келеді. Осы жылдар аралығында арқа сахнасында АҚШ, Ресей, Өзбекстан, Қырғызстан, Исландия, Италия сынды және тағы да басқа мемлекеттің өнерпаздары халыққа өнер көрсетіп келеді. Сарыарқа әуенді фестиваліне 25 жылдығында дайындық. Оның үстіне біздің арқа сазы фольклорлық ансамбльдің 20 жылдығына біз жаңа бағдарлама жасадық. Бұл бүгінгі концерттің ерекшелігінде біздің фольклорлық ансамбльдің сүйемі қосылып, Тәттімбет атындағы музыкалық өнер колледжінің кең дала хоры қосылады. Аққу би ансамблі біздің ансамблімен бірге және елімізге белгілі жалғыз өзі оркестр аталған Еділ Құсайынов Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері бүгін біздің осы концертте қонақта біздің осы фольклорлық ансамбльменен бүгін ол да өнерін, ол кісі де өнерін көрсетеді. Мен өзім негізі көп концерттерге қатыссам. Осы алдында Өскемен, Алматыда болды, неді осында, Қарағандыда. Сондықтан өте жақсы қарсы алып жатыр екен. Сондықтан мен осы ансамбльге, жалпы осы көрермендерге, қарағандықтарға көптен көп рахмет айтайым.
Арқа сазы фольклорлық ансамблі әуенді Сарыарқа фестивалінде алғаш қатысуда. Жалпы есеппен концерттік бағдарламада 60-қа жуық адам өнер көрсетті. Ансамбль халықаралық шабыт фестиваліне қатысып, жоғары деңгейде өнер көрсетіп, лауреат атағына ие болған. Ансамбль Германия, Түркия, Франция, Кувейт елдерінің көрермендерін таңғалдырып, таңдайға қызған өнер жұма. Біздің атадан балаға мұра болып қалған, көзін қарашындай сақтаған ән мен жырымызды осындай аспапты, көне аспаптағы ұйымдасқан ансамбльдер көрсетсе, ол керемет дүние. Әуенді Сарыарқа халықаралық фестивалі 15-19 қазан аралығында болады. Әр күн сайын кеш ұйымдастырушылары көрермендерге тек ұлттық өнерге емес, шетел өнер ұжымдарының әуендерімен танысуға мүмкіндік береді. Аталған фестивальдің мақсаты кәсіби музыканттар мен өнер ұжымдарын шақыру арқылы тыңдарманның музыкаға деген талғамын өсіру. Сонымен қатар жастар арасында ежелден қалған өнерімізді дәріптеу болып табылады. Бүгінгі концерттен өте жақсы әсер алдым. Рухани демалдым. Айтар едім бар, халыққа концертке барып жүріңіздер деп. Өйткені қазір рухани байлық адамға жетіспейді деп есептеймін өзім. Міне біз осындай концертке қазір балаларымызды, оқушыларымызды әкеліп тыңдатып жатырмыз. Ол балаларға пайдалы болады деп есептеймін. Әуенді Сарыарқа халықаралық фестивалінің екінші күнінде Қазақстан Республикасының үрмелі аспаптар оркестрінің концерті. 17 қазан күні Тәттімбет атындағы Академиялық қазақ аспаптар оркестрі. Фестивалдің төртінші күнінде Еркеғали Рахмадиев атындағы симфониялық оркестр. Ал 19 қазан күні Қарағанды джаз оркестрінің түйіндемесімен аяқталады. Ақгүл Сұлтанқызы, Досжан Төлеутай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге айтарымыз осы, егер қандайда бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуыңызға болады. 1-ші Қарағанды телеарнасы қосулы болсын.